Жарнамадан оралдық кенженің әнін естіп, дана қызымыз жылап қалды. Сары балапан, саған не болды? Тыныштық па? Иә, тыныштық қой. Негізі реклама болған дұрыс болды. Жаңа рекламаға дейін сөйлегенде, мына жерде сөйлемей қалатын едім, шынымен бар ғой. Негізі өзім қатты сезімталмын да. Бір жағынан Айқын Төлепберген барлық өлеңдері ұнайды маған. Басталғаннан бастап жүрегім деген кешегі Талғат айтпақшы. Тарсылдап, иә. Кім сағынып жүрсің? Жоқ, сағынып жүрген жоқ, ешкімді. Жоқ. Шынымен де ешкім сағынып жүрген жоқ. Негізі өзім махаббатқа жақынмын, қатты сезімталмын. Осындай заттар болса, өмір әйтеуір жылап отырамын. Сол бар болған. Жарайды. Бастысы бәрі жақсы болса болды. Махаббатыңды тап. Алла қаласа. Бұйыртса. Осы жерде табамын деген үмітім бар. Кез келген сәтте келуі мүмкін. Иә. Махаббатың. Күтіп отырмын ғой, күтіп жүрмін. Жарайды. Бастысы көңіл күйің орында ғой, түскен жоқ қой. Иә. Иә, жақсы барлық. Қатысушылар, сіздердің көңіл күйлеріңіз түсіп қалған жоқ қой. Ендеше дәл осындай көңіл күймен отырыңыздар, шымылдық жабылсын. Кімге келді үміткер? Пікір. Дана? Құндыз. Мен ойымша бүгін Данаға келді. Бүгін деген өте ерекше болып құлпырып отыр. Сары балапан есе сары балапан болып, және де енді негізі бәрімізге махаббат жетіспейді. Мен де жылап қалатын едім, осы кірпігімді ойлап отырдым. Түсіп қала ма деп қорқып отырдым. Негізінде мен Данаға қатты тілеп отырмын келгенім бүгін. Иә, Құндыз да біздің өте сезімтал. Ақжарқын. Мен ойымша қыздардан Ботаға. Бота бүгін ерекше әдемі болып, күшті энергетикамен дайындалып отыр. Ер адамдардан Русланға келсінші деп кәдімгідей бір сұраймын. Келіңіздерші үміткерлер, Руслан керемет жігіт. Руслан тағатсыздана күтіп жүр менде. Негізі жаңағы қатысушылардың барлығы мен айтып отыр ғой. Енді айта енді өзіме де уже ыңғайсызданып жүрмін де. Мен айтқан сайын сондықтан мен ал негізгі менің ойым бүгін осы Ботаға келетін сияқты. Бірден көзге ерекше болып көрініп отыр да. Сол себепті Ботаға келсе мен қатты қуанар едім. Иә, Ботаға гүл жіберіп жүрген жан бар. Бота өзің қалай ойлайсың? Менің ойымша Данатқа келетін сияқты. Данатқа келетін сияқты дейді. Неге? Немесе Руслан ағамызға. Руслан. Руслан ағамызға деп көбісі айтып жатыр. Өткенде барлығы Құндыз деп еді, шын мәнінде Құндызға келді. Енді осы соңғы кездері барлығы Руслан аға деп жатыр. Жақсы. Ендеше білгілерің келіп тұрған шығар, иә? Мен айта қояйын. Араларыңда жаңа аталған аттардың арасында Олжан бар. Ақжарқынның айтқаны келді. Үміткер Ботаны таңдады. Боташ, бір жақсылап билеп шығама деп едім. Бишсің ғой сен? Кішкене сасып қалдым ғой, мен негізі маған келмейді деп өзім уже миыма құйып тастағам. Неге олай құясың? Келмейтін сияқты болып жүрген, отыра берсем болма. Сендей әдемі аруға қалайша үміткер келмесін? Білмеймін, үмітім үзіліп қалды ма сондай. Маған точно келмейді деп өзім бір сондай болып жүрмін. Жоқ, былай болмайды, иә, Венера. Бота билемесе болмайды. Биби бэнд ойнап жіберіңдерші бірдеңе. Ботаны билетик. Әдемлеп, билеп шығу керек. Қандай жігіт күтеміз, Боташ? Негізі, жасын айта кетейін, иә? Айта ғой. 22-ден 29 болған талаптарым ішінде, бірақ ол талаптарыма қазір қарамаймын деп ойлаймын. Қанша жаста болса да, іс-әрекетімен, ісімен, шын ниетімен келсе, сол үшін жас талаптарымды кішкене өзгертсем. Сенен кішкентай болса да болады, иә? Өзімен жасты болса желательно. Кішкентай болса ше? Кішкентай болса бір жасқа ғана шығар. 2-3 жас енді кішкене үлкен болып кетеді, иә? Көп деп ойлайсың. Иә.
Бірақ, шын ниетімен келсе, саған деген көңілі пәк, ашық болса, маңызды емес қой жалпы. Алып кетейім десе, дайынмын десе. Жанымда бір өзімнен үлкен ер азамат болғанын қалайым. Маған жолымды көрсетіп, арқа болатындай. Мүмкін енді жасы кіші болса, мүмкін сондай жігіт болып қалар, сол үшін талаптарымен сондай. Көргенде енді 10 жастан астам болса ше. Ол қатты болып кететін шығар. Алдында мен 29 деген, бірақ 33 жастағы ер азамат келіпті. Бірақ деген негізі мәселе жаста емес. Осы күнге дейін өзін аяғына тұрған, өз-өзіне қарайтын ер азаматтар болады ғой. Сонда ер азамат болса, жас үлкен болса да. Жақсы енді, жасы қаншада екен, қандай ер азамат екен, көрейік. Үміткер, келіңіз. Жайғасыңыз, қалыңыз қалай? Жақсы. Қобалжып тұрған жоқсыз қой, е? Барлығы жақсы. Атыңыз кім? Аслан. Аслан. Қаншадасыз? 32-де. 32-де. Қай жерде жұмыс істейсіз? Казинода. Аха, жарайды. Ойын сауық орталығында дейік, е? Иә. Ойынханада. Неге ботаны таңдадыңыз? Биші қыз екен. Биші қыз екен. Өзіңіз де биші емессіз бе? Бимен айналсаңыз, бірақ қазір уақыт болмай жүр. Қандай бисіздікі? Әр қалай би ғой. Бір белгілі бір стилі болады ғой. Бұл қазір это бачата сондай типа. Бачата, сайса сондай деп білесіз, қызық екен. Отбасыңыз жайлы әңгімелеп бересіз бе? Отбасым қарапайым кісілер. Неше ағайынды сіз? Үш ағайынды. Сіз үлкені, кенжесі? Үлкені? Үлкені сіз, үш ағайынды сіз. Алматыдан боласыздар ма жалпы? Жоқ, Алматы облысынан. Алматы облысынан. Қай жерден? Бұл осы маңайда ма? Құпия ма? Алматы облысы үлкен ғой? Е, осы Алматы облысынан болсын. Айтқымыз келіп тұрған жоқ па? Қай жерден екенін нақты? Мәссаған. Қызық екен. Қазақстан тұрамыз ғой. Біздің бота да қателеспесем Алматы облысынан. Бірақ ол талғар деп ашық айтады. Құпия ретінде ұстамайды. Сол. Жарайды. Ал бота, енді жерлесің сияқты. Өзің сұрақ қойып бастай бер. Аслан, мен дұрыс естідім бе? Аслан мырза, иә? Аслан Мырза, неге мені таңдады дегенде биші қыз деп жатсыз. Ол негізі менің профессиям, ол профессия адамды таңдауға маңызды емес деп ойлаймын, келіссеңіздер. Және де тағы қандай басқа қандай факторлар бар, неге мен деген секілді. Биді жақсы білейді кез, сәуірмені қыз екенсіз. Заманауи көзқарасым сізге ұнады ғой сонда, е? Иә, солай болып тұр. Сіздің өмірге деген көзқарасыңыз қалай? Өмірге деген көзқарасымыз бір қалыпты. Жүріп жатыр ақырында. Өмірге деген құлшынысыңызды білсем бола ма, қаншалықты? Құлшынысымыз енді адам қатарындамыз, жүріп жатыр қой. Өзіңізді бір осы ортадан бір ерекшемін деп ойлайсыз ба? Немесе, жаңа өзің айтқанда бір қатармын деп жатсыз, соны түсіндіре кетсеңіз. Ерекшемін деп айтамын, пенденің бәрі бірдей ғой. Мамандығыңыз жайлы айттыңыз ба? Кішкене сасып отыр едім. Мамандық? Иә. Мамандығым? Кішкене уайымдап. Екі мамандық бар? Иә, өзіңіз мамандығыңыз. Қазір таңда мамандықпен жұмыс істемеймін қазір. Енді ақырындап. Жан жақтымыз ғой. Жасыңыз 32-де дедіңіз, мен дұрыс естідім ғой? Иә. Осы күнге дейін сізде ара қатынас болды ма? Тұрмыс үйленгенсіз бе? Жоқ, үйленбегенбіз. Неге себеп болды? Сіз әлде үйлену мәселесін кейінге қалдырып қойдыңыз ба? Жоқ, реті келмеді просто.
Сіз шай ішкен жақсы көресіз бе, әлде кофені ма? Су ішкен жақсы көресіз бе. Негізі, өте дұрыс жауап. Су ішкен дұрыс. Сіз осы заман ағымына орай өмір сүрген жақсы көресіз бе, әпіме жаңадан бір трендтер шығып жатса, соны қарайсыз ба деген сияқты, акцияларды бақылайсыз ба деген сияқты, киім үлгісіне соңғы үлгілерге қарайсыз ба? Ол жағы маңызды емес негізі. Адам өзі әрекет жасаса, ақша тапса, киінеді ғой, ақшаң жоқ болса. Қарапайым жүре бересің бе? Ол жағы сізге қатты қызық емес, иә? Иә. Жарайды. Аслан, ата-анаңызбен бірге тұрасыздар ғой? Иә, ата-анаңызбен бірге тұрамын. Ертең үйленген кезде де ата-анамен бірге қаласыз ба? Дәл солай. Үйдің үлкені болсаңыз да? Иә. Соңғылары қарындастарыңыз ба екен әлде? Иә, екі қарындасым бар. Иә, екі қарындасыңыз. Үйдің жалғыз ұлысыз ғой? Дәл солай. Енді біздің Бота билейді. Осы жерде өнерін де бір емес бірнеше рет тамашаладық. Оған қоса Инстаграмда белсенді. Ертең ата-анаңыз Ботаның мамандығына, ісіне, Инстаграмына қарсы болмай ма екен? Қарсы болмайды. Нақты білесіз оны? Иә. Ата-анаңыз жалпы хабардар ма осында келгеніңіз туралы? Жоқ. Білмейді? Білмейді. Қарсы болса не істейсіз? Қарсы болмайды. Енді мен 32-дегі азаматпын ғой деп тұр ғой, иә, дұрыс. Ботаны да көрсетпедіңіз ата-анаңызға? Жоқ, ботаны да көрсетпедім. Жұмбақ болып тұр. Жұмбақ. Осы жерден сұрақ қоя кетсем бола ма? Иә, қоя ғой. Аслан, сіздің таңдауыңызға ата-анаңыз қолдау бере ме, ылғи немесе қарсы болатын мәселелер бола ма? Жаңағы өзіңізде жұп іздеуде сіз ата-анаңыздың жаңағы совет дейді ғой. Тыңдай аласыз ба ата-анаңыз, немесе әр шешімді өзіңіз жасайсыз ба? Әр шешімді өзім жасап отырсам, негізі бағыт-бағдар береді ғой әр ата-ана. Сол. Үміткеріміз енді тұйықтау, ашыла алмай отыр. Мүмкін оған кедергі болып тұрған шымылдық болар мекен, қатысушыларымыз сұрақ қойып, ашып алар мекен біз оның барлығын азғана жарнамадан кейін білетін боламыз. Алғашқы үміткері келіп, қуаныш тұлпарына мінген. Жүрек деген күдіш, күдіш, күдіш. Басқаша бір әлемде отырғандай отыр дегесін. Талапты да тарлан жігіт таңға. Мені таңдағаныңызға таң қалмай. Енді мен әдемімін ғой. Енді мен әдемімін ғой. Бізге ерекше кездесу әдеткен еді. Нәтижесі сәлден кейін. Бір болайық та. Ортамызда жаңа таныстық Ботаға Аслан есімді үміткер келді. Таныстықтың жалғасын көрейік. Бота, сөз өзіңде, сұрақтарыңды қоя бер. Аслан, сіз спортпен айналысқан жақсы көресіз бе? Иә, спортпен айналысамыз қазіргі кезде. Қандай түрмен айналысасыз? Енді бокспен айналысамыз. Өте керемет. Қанша болды айналысқаныңызға? Бір дейді, 25 жылдай бар ғой. Өте жақсы. Сіз өзіңіздің дене бітіміңізге қарайсыз ба? Себебі мен өзім қатты қараймында, жанында бір, өзіме бір сай дейді ғой, сонда ер азамат жүргенін қалар едім. Қарап отырсамыз әрінде, спортсмен болған соң әрбір спортсмен қарау керек қой денесіне. Өте жақсы. Сіз фильмнің қандай жанрын көрген жақсы көресіз? Документальный фильм ғой. Өте керемет. Осы күнге дейін бір қыз баласына немесе ара қатынаста бір жасаған жақсы дүниелеріңіз болса? Ара қатынас болғанда әрбір
адамға көмектесуге тұрсам, қолыма келгенше. Аслан, өзіңіздің сұрақтарыңыз бар ма ботаға қоятын? Өзіміздің сұрақ, сіз өзіңіз қай қаладан боласыз? Алматы облысы, Талғар ауданынан. Фитнеске барып тұрасыз ба? Осы күнге дейін я барып жүргенмін, қазір үш айдай болды, перерыв алып жатырмын. Бұйыртса қайтан бастайын ба деген ой бар, сізде ше? Енді ақырындап үлгермей атыр кейбір кездеде, но форманы ұстап жүрген әйтер. Қатысушыларға кезекті берейік е? Ақжарқын, Асланды танитын бедің? Эмоцияңдан көріп тұрымды? Білмейм, бір жерден көрген сияқты болып тұрым. Бірақ бокстың несінен көрген жоқпын, сіз ешқандай соревнованиядан. Жалпы бокста бір неңіз достижениеңіз бар ма еді, 25 жыл айналысқанда сізді бір естімеппін бе, көрмеппін бе? Енді бұйыртса. Қай қалада дайындалып едіңіз, қай қаладан бастап едіңіз? Ау. Алматыда бастадыңыз ба 25 жыл? Жоқ, Қапшағайдан айналысқан. Қапшағайда, иә. Бізде Ақжарқында бокспен айналысады, соған қарап жасқаны ғой. Вау деп. Қай жерде шықты екен, қандай да бір достижениелер. Енді қазіргі кезде тренеріміз қалада, осы үлкен жұмдардың несі. Профессионалды емес, өзіңіз үшін айналысқансыз, иә? Жоқ, профессионалдыға тырысамыз қазір. Қазіргі кезде. Неше салмаққа шықтыңыз? 64-69. Сосын бір сұрақ, енді отбасына қатысты сұрақ қояйын. Отаға келіп отыр екенсіз. Жалпы отбасында сіздерде бір қандай да бір қағидалар бар ма? Мынандай-мынандай нәрсе келін жасау керек, мынандай нәрселер болмайды деген сияқты. Менше ботаның отбасында барлығы бір оңай түрде өтетін сияқты, яғни өздерінің қалауынша, ботан өзі қалауынша жасайтын сияқты. Бота былай дей ма, солай болатын сияқты. Анда бір қатып қалған бір қағида жоқ. А сізде бір керісінше сияқты да, сондай бір қағидалар бар сияқты. Мына эмоцияңызға қарап, түріңізге қарап бит. Жоқ, ондай қағида жоқ, просто өзім жұмыстан шыққан ғой, ұйқым келіп отырды, ұйықтамадым. Жарайды, түсінікті, ал сұраққа жауап берсеңіз енді, отбасында қағидалар жайында. Қағида, ешқандай қағида жоқ, бәрі сабырмен ғой. Қарапайым. Біздің де отбасы заманауи дейді. Динара. Негізі бізде бота современная ғой, заманауи қыз. Және де араласатын дос ер жігіттер бар, жігіттер достары да. Ал сізде өзіңізде қыз балаларынан достарыңыз бар ма, және де қызғаншақсыз ба? Мысалға ботаның достарына қалай қарайсыз? Жоқ, қызғаншақта жоқ ондай. Өзіңізде қыз балалары бар ма достарыңыздың арасында? Бар, әрине бар. Бота мысалға ертең қатысушылармен немесе басқа да ер азаматтармен, яғни достарымен қыдырса, қызғанбайсыз ба? Енді бет албат қызғанып алмай жүр, мерасы бар шығар адам. Бұйыртса жұп болып жатсаңыздар, жібере бересіз ботаны, ер азаматтармен серуендеуге, қыдыруға. Жоқ, ондайға енді өзінің сана сезіміне байланысты ғой, бет албат кете қоймай жүр. Рахмет. Данат. Аслан, қош келдің. Сіз жалпы үйленуге, танысуға келдіңіз ғой, иә? Иә. Сізде ондай нәрсе көріп тұрған жоқ па, мындай? Иә, жоқ, не деген сияқты деп. Нақты қызға келдіңіз бе, дұрыстап танысып, сұрақтарыңызды қойып дегендей? Сондай болса деген тілейміз, өйткені қатысушылардан сондай сұрақ болады. Сұрақ қойған ерсі көрінеді меніңше. Сұрақтан сұраққа қоя берсең ол. Жоқ, андай бір танысып, бір өзіңіз ұялмай, қобалжымай қызға келіп тұрсыз ғой сіз. Кішкене. Иә, ұялып отқан жоқпын, бәрі жақсы. Көңіл күйім тамаша. Таныстық алаңы да, Аслан, бұл жерде сұрақ қою керек, сұраққа толығымен жауап берсеңіз, қызды қызықтырсаңыз деген ниет қой бізде. Таныстық алаңы болғаннан кейін. Дұрыс қой, Данат, я сенің айтып тұрғаның осы. Тағы сұрақтар, ал, Данияр. Аслан, мынандай сұрақ. Саған, брат, үш қыздың қандай маңызды қасиеті? Сен жүрегіңе қандай қасиеттер жақын қыздың? Қарапайымдылық жетіспейді, одан кейін бұрынғы атабамыз сияқты салт дәстүрді ұстанатын қыздар өте аз. Екінші мәселе ол киіну мәселесі өте, қалай айтсам болады, слишком сабырмені болып кеткен ба? Бота оған вообще сай келмейді ғой. Жоқ, вообще былайша айтып отырған. Маған көңіліме жақпайды да, жақпағанда ол намысқа тиеді да, түсінесіздер ме? Жақсы, рахмет. Айта қош, Кенже.
Мүткер мырза, мәселе мынада ғой. Сіз ботаны таңдап келіп отырсыз, жаңа айтып отырсыз, отбасым заманауи деп өзіңіз қысқаша айттыңыз. Мен де заманауимын және ботаның да билегені ұнайды, заманауи ұстанымы сол ұнайды деп келдіңіз де. Ал үш қасиет туралы сұраққа келгенде, мынадай қазір жетіспейді, мынадай жетіспейді, жетіспейді деп өзіңіздің жаңағы ой пікіріңізге түбегейлі қарсы қылып кесіп тастадыңыз деген сияқты ғой. Әркімнің ой пікірі болады, әр азаматтың ой пікірі болады. Жоқ, оны түсініп отырмын ғой, сіз қысылмай мына жерде. Біз неге айтамыз, сұрақ қойып отырыңыз деп данада айтпақшы. Себебі біз мына эфирде бір ешқандай арамызда кіршің болмасын деп бір-біріміз жайлы білісіп деген сияқты сұрап, сұрақтар қою арқылы жауаптарды тыңдап, біз бір-бірімізді білеміз, бір-бірімізге жақындай түсеміз. Сондықтан қобалжымай мына жерде кішкене жиналып деген сияқты, ол эфирде қобалжу болады. Сондықтан кішкене жиналып сұрақтарыңызды ашық-ашық, нақты-нақты сұрақтарыңызда, жауаптарыңызда сондай болса деймін сізден. Иә, бір шымылдық кедергі болып тұрған сияқты меніңше, бірдеңке жетпей тұр, иә? Шымылдықты ашамыз ба, Бота? Ашып көрейік. Ашайық ендеше, ашылсын. Ботадан ерте отырған жоқ, Венера, байқадың ба? Мен де байқадым соны, иә. Сыйластығын білдіріп, ботаны алғашқы отырсын деп күтіп. Алғашқы әсерің енді, Бота? Алдындағы үміткер тоже 33-те болып, кішкене үлкенірек кісі болған. Мен миымда тура сол сондай үміткер келді, сондай денелі деп ойлап отқан, бірақ басқаша екенсіз, өте қуаныштымын. Бота, саған сұрақ. Көрерменнің көбісі жазып жатыр, Бота көзіне ерік берді, не себепті жылап отыр дегендей. Сол сұрақ өзіме де қызық боп тұр. Жарнама барысында бір жүрегің жылулыққа толы болды ма, не себепті осында жағдай орын алды? Жоқ, менде кішкене аллергия бар еді, көзім жаңа қышып, сонымен одан ары қасып едім, мұрныма дейін неғып кетті. Мен бермей қойсаңыздар, кешірім сұраймын. Жоқ, шынайы жауап берсеңіз, себебі мүмкін ойлаймын, бақытқа бөлендіңіз ба, үміткер келді деп. Жоқ, қандай әсер болды? Жоқ, мен мүлде айттым ғой, күтпедім деп. И ортаға шыққаннан кейін араласып кетті да сезімдерім. И шынымен де күтпедім да, аяқ астынан болып қалды да, и жүрегім дүрсілдеп, сонымен қобалжып сондай отырым өзім. Осындай жағдай негізі жиі орын алып тұрады ма? Жоқ, қазір ғана. Алдында бері мен жақсы, өзім жақсы сезінгем. Осылай болып отыр енді, білмеймін. Енді жылауың тек қана жақсы бір себептеріне болсын деп айтқым келеді. Слезы счастья демекші. Әмін. Сол себепте көңіл күйің түсірмей. Иә, қыздардың жүректері нәзік келеді ғой, жаңа дана мысалға отыр. Өзімен өзі ән тыңдады да, еңіз теңіз болып мына жерде жылады. Ондай болып тұрады. Бастысы бақыттың көз жасы ғана болсын дейміз. Ал, Бота. Осы күнге дейін қандай арман мақсатыңызға жете алдыңыз? Арман мақсат, әрбір адам арман мақсаты бар. Енді жеткен жетістіктеріміз ақырындап келе жатыр. Оны айта бергенге ыңғайсыз да? Не үшін ыңғайсыз, Аслан? Максималды түрде ашық айтсаңыз, барлық сұрақтарға шынайы жауап беріп отырған шығарсыз, бірақ кішкене бір құпия қалдырып отырсыз да. Нақты мекен жайды айта алмаймын, нақты жұмысым, келе жатырмын, барлығы жақсы. Көптеген көрермендердің өзі сұрақ қойып жатыр. Жігіт нақты немен айналысады? Ботаны қанша уақытта алып кетуге дайын? Ботаға не бере алады деген сұрақтар көрерменнің көкейінде тұр деп айта аламын. Соны ашық қып жауап берсеңіз, осы алаңға келудің өзі батылдық, Камил, деп ойлаймын. Бүкіл Қазақстанның алдына келіп, Ботаға сезімін білдіргеніңіз. Енді, қалай айтсам, жан жақтымыз ғой. Иә. Бәрілмен айналысуға тырысамыз, енді болашақта ақырындап, біраз жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Қазір де келе жатырмыз ақырындап. Деп тағы да қысқа қайырды біздің үміткер.
Купиясы көп жігіт расында да. Купиясы көп жігіт екен расы менде. Қатысушылар сұрақ қойғысы келіп отырған сияқты. Марғылан. Жалпы, Аслан Мырза, сізге қойар сұрағым. Өзіңіз айтып отырсыз, жан жақтымын деп. Мақсатқа барар жолдағы бір қиындықтарыңызды айтып өтсеңіз. Қандай қиындықтармен күрестіңіз? Қиындық болған кезде орысша бір мақал бар ғой. Жизнь как езда на велосипеде дейді, если тебе тяжело, ты же на подъеме дейді. Қиындыққа шыңдалу керек та там. Күшті мақал ғой. Жаттап алатындай мақал. Жизнь как на велосипеде, если тяжело при подъеме дейді. Жизнь как езда на велосипеде. Если тебе тяжело, ты же на подъеме. О, күшті екен, керемет. Я. Сұрақ қоя кетсем бола ма? Сіз бір күніңізді сипаттап беріңізші, мен мынанша уақытта тұрам, одан кейін мынандай жасаймын, кешке менде міндетті түрде мына заттар болады, ұйқының алдында мен міндетті түрде мынандай жасаймын деген сияқты. Қазіргі кезде шыны керек ұйқыға да көңіл бөлемей жүрік те, өйткені ұйқының өзі бізге қымбат болып кетті. Расы керек жұмыс не қарбалас, в общем жан жақты. Иә, барлық сұраққа үміткеріміз жалпылама жауап беріп жатыр. Біз енді бір нақтылай кетіңіз деуге бізге де бір ыңғайсыз болып тұр. Мүмкін Бота, сырласу кафесіне барып, өзің бір жақсылап әңгіме құрып, ашып аларсың үміткеріңді. Барамыз ба сырласу кафесіне? Барай. Шығарып салайық ендеше. Пысық қыз ғой, сөзшең өзі үміткерімен жақсылап тұрып әңгіме дүкен құрады деген үміттемін енді бұйыртса шешімдерін біле жатармыз. Я, жігіт ашып алуға тұрсат деп ойлаймыз, енді жігіт қысылып отырған шығар, Камил, білмейміз ғой. Білмейміз ғой, нақтысын. Ал, бағдарламыз жалғастырайық, қошемезе қойықшы, я? Я, дәл осындай көңілге жетіспей тұрған сияқты, жалғастырайық, Талғат ортаға келе ғой. Талғат өзі іс қимылының бәрі өзіне бір жарасып тұрады ше? Рахмет, рахмет. Жайғаса ғой. Қалым қалай? Қалым жақсы, рахмет. Бәрі күшті, көңілікке керемет, тамаша. Еңіліктің қалы қалай? Еңіліктің қалы ол да жақсы. Кеше кездестік, білістік, таныстық. Пообщались, по душам. Айтатын көп нәрсеміз бар. Шет шағасын көріп қалдым мен инстаграмнан. Еңілік жалпы маған ғана емес, саған ғана емес, қатысушылардың көбісіне ұнаған сияқты. Қатысушылар әні растап жатыр. Бір-екеу арасында таныстық тоқтаса, мен үміткер болып отырам дегенде сұмыстар естіп жатыр мұны Талғат. Қойындар. Сондықтан жіберіп алма. Жібермеймін. Өзі де көріп жүр, біліп жүр. Жақсы, еңілікті шақырайық ендеше. Еңілік, келіңіз. Сәлеметсіз бе, еңілік? Балықтарыңыз сәлеметсіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз. Шүкір, бізде аман есейім біз. Жұмыстан сұранып келіп отырсыз ба қайтадан? Ал, жұмыстағыларыңыз не деп жатыр? Көрді мекен эфирді? Кеше барсам, бәрі қуанып көрген. Көріпті ма? Көбісі? Көбісі орыс дедіңіз, орыс тілді дедіңіз. Түсінді мекен жалпы мүзде бағдарлан біреу аударып берді мекен? Жоқ, түсінді. Ал, Талғат жайлы не деп жатыр? Өте керемет, ақылды, ер азамат, күшті бәрі. Атанамды жақсы деп атыр. Естіңіздер ма? Атанамды жақсы деп атыр. Енді сұрақ қояйын деп отырған едім, туысқандарыңыз не деп жатыр деп. Ал, не деді атанаңыз? Нақтылай айтып кетіңізші.
Сол, жақсы адам көрініп тұр. Енді сөйлесіп көр деп отыр. Көреміз енді қалай болатын. Бет әлпеті жағынан ұнады ма ата-анаңызға? Иә. Сымбатты жігіт деді ме? Әріптестеріңіз де солай деп жатыр ма? Иә. Күшті адамға бардым деп отыр. Талғат. Жалпы мен еңлік таң қалып отырмын да, осы сәтке дейін, осы күнге дейін қалайша бұл қыз тұрмыс құрып кетпеген, қалайша еркектердің көзі көрмей жүр ма, жігіттер қаяққа қарап жүр деп таң қалып жүрмін да әлінге дейін. Енді шынайы, ашық сондайша бір несі жоқ, бір анандай бір жаман ой дегендей бір в общем такая мягкая и нежная. Вот таң қалып отырмын жігіттерге, қалай осы сәтке дейін. Енді бұйырғаны шығар, маған тағдыр шығар, мүмкін білмеймін, енді сондай соған сенейін. Енді айтып жүрген едің, тумаған үміткер келсе, мен бір ерекше кездесу жасаймын, ерекше нәрселер көрсетемін деп жасадың ба енді? Енді ерекше болуға тырыстым. Иә? Қайда бардыңдар? Иә, біз кеше негізі бұл кісі жаяу серуен деген ұнатады екен. Біз негізі үйімізде алыс емес екен, бір-бірімізден бір где-то бір екі остановкадай ғана жер екен. Содан кейін иә, мен не студия неден эфирден келіп, үйге келіп, далаға шығып, сразу киініп шығып, гүл таппай әлек болдым. Бір жерге барам, гүл не жабық. Ол жерде үш адам тұр, мына жер ашылмай жатыр, бір сағат болды. Ке, нетпей қой. Басқа жаққа барам, ол жер жабық. Одан кейін енді бопты дедім да, осы кісінің не үй жағына барып, сол жерден бұл кісі кішкене 10 минут мені күтіп қалды. Бірақ та енді сол жерде гүл просто жинап отыр еді. Сол ғана болмаса, сол қалғаны бәрі жақсы. Гүл таппай кеше біраз қиналдым. Бірақ қалған бәрі жақсы өтті. Кездесуіміз жақсы өтті. Иә, оны да көрдім. Гүлмен серетке түсіпсіздер. Серуендедіңіздер. Иә, серуендедік, тамақтандық. Қызық болды негізі. Бұл өмірдің өзі бізді бір жақындастырғысы келді ма? Енді серуендеп жүргенде бір мынандай сәттер болды. Негізі енді арақашықты тұстап енді жүреміз ғой, одан кейін арттан бір велосипедистер келе жатса, енді бұл кісі кішкене қорқады екен да, енді естілмейді ғой, бүйтіп пап-пап деп пипылдатады, бұл кісі ай деп мен жаққа қарай бүйтіп жақындай қалады, соның бүйтіп жақында қаламыз бір бірімізге, мен деп қоямыз, ары қарай кетіп толғырып жібере ма, иә, кішкене жүрегім дірілдеп кетеді екен. Одан кейін ары қарай кетіп баратамыз, кетіп бара жатқан кезде бір кісілер келіп, бір үлкен кісі келіп жолды сұрады. Енді кішкене бет әлпеті енді былай адасып жүрген кісі екен, енді сол кісіден қорқып бұл кісі мен жаққа қарай жақындап қайтадан бір бірімізге бүйтіп жақындап сондай бір өмірдің де бір несі деп ойлаймын, бір бізді бір қоса алмай жүрген сияқты ма, бір бірімізге жақындатамай жүрген сияқты ма. Иә, қарым қатынас енді басталып жатқан кезде әрбір былай қол тигізу жаңағыдай жақындасудың өзі ерекше көрінеді ғой. Бірақ Камил, мен ойлаймын, Талғат сіздің сұрағыңызға нақты жауап берген жоқ деп. Жалпы ерекше кездесу, қаншама үміткерлер қайтарған кезде Талғаттың өзі айтқан болады, менің білуім бойынша, егер де маған үміткер келетін болса, мен кездесуді ерекше өткізем, кереметте жерге апарам. Қазіргі білуім бойынша серуендедік, арамыз екі ғана аялдама дедіңіз. Талғат, креатив деген дүние қайда қалды? Жоқ, енді бұл, бұл енді бірінші таныстықтан кейін, бірінші кездесу болғаннан кейін бұл кісі өзі айтты, мен серуен деген ұнатам, мен былай серуендей салайық, мына жерге бара салайық деді. Мен жарайды деп бұл кісімен келістім. И біз серуендеп жүрген кезде көп қызықтар болды. Соны менен қызық болды. Бір мысықтар келіп жабыса береді, иттер ары бері үріп жанымыздан кетпей қояды. Енді гүл іздеудің өзі қызық болды деп. Негізі гүл іздеуімнің өзі бір фантастика болды. Соны видеоға түсіріп алмағаным ай, әттең қызық болатын еді енді. Бір челлендж болыпты ғой. Видеоларың дайын ғой, Талғат? Дайын, иә. Көріп алмадық па ендеше? Көріп алайық. Ал экранға. Екеуіміз
бір-бірлеріңізге ұқсайсыздар ма, е, қатысушылар? Бір-біріне ұқсай деп, кәдімгідей. Я кеше де өзіміз сөйлесіп отырып, бір-бірімізге ұқсаймыз осы, я деп, а, я деп, бүйтіп, көзімізге қарап, бір-біріміздің бір мұрнымызға, ерімізге қарап, бүйтіп. Шын мәнінде, я, бір-бірлеріңізге қатты ұқсайсыздар. Бұл бір жақсы белгі ғой. Ерлі зайыптылар бір-біріне ұқсас келеді деуші еді осы. Я, ерлі зайыпты демекші, кім еңлік қаурбаларымен тұрады екен. И сол үй туралы бір аңыз айтып берді маған өзі тұрып жүрген. Қандай аңыз? Айтып бересіз? Қорқынышты аңыз ба? Қорқынышты емес, наоборот, бір көңілді аңыз. Еңлік, сіз айтып беріңізші, сізді тыңдайық. Дайындалып келіп едім. Негіз мен құрбым сестренкалармен тұратын, негіз біреуі тұрмысқа шықты да, и подругам үйреніп кетті өзі де. И сіңлісі қалған ғой үйде. И солардың жандарына мен келдім да. И сол үш қыз айтқан ғой, типа, кетсек осы үйден бәріміз тұрмысқа шығып кетейік деп. И мен сол үйге келіп тұрмын, осындай совпадение болып отыр да. Мен оның алдында, я, оның алдында тұрып жүрген кісілер сол үйден тұрмысқа шығып кетіпті. Содан кейін сөйтіп айтып отыр да. Содан кейін, жақ болдым өзім. Демек дайындалыңыз деген сөз. Енді мүмкін, мүмкін. Жақсы белгі деп ойлаймын. Иә, жақсы бір қасиеті бар үй сияқты, иә. Иә. Сол үйден келесі тұрмысқа шығатын еңлік болсын, әумин. Сол үйге барып мен де бір апта тұрсам бола ма десеңші, Венера? Тұрсам бола ма? Алысыздар ма, Венера? Мекен жайын, иә, Венераға беріңізші, иә, бағдарлама бітке аяқталған соң бірге кішкене бір ап, бір екі апта тұрсаңыздар. Боташ? Бізге Сырласу кафесінде. Сырласу кафесінде. Бота, барлығы жақсы ма? Көзіне... Көз жасына ерік беріп жатыр тағы да. Боташ, жақсы ма барлығы? Жарайды енді. Көз алдымызда отыр ғой, не болса да, әңгіме сондай болып жатқан шығар енді, біраздан кейін сұраймыз, е? Иә. Неге жылап жатыр екен біздің қыз? Жақсы. Талғатқа көшек қайттым. Шошып кеттік қой кішкене. Ал енді бір әдемі таныстық. Шын мәнінде әдемі, мен өте қатты қуаныштымын. Сөзбен жеткізе алмай тұрмын да? Менің де бақытты сәтімді, қазіргі Талғатқа деген бақытымды сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, Камил. Толықтай сезініп отырмын және көріп те отырған секілдімін. Иә, қызға мақтаған кезде, айтқан кезде, жаңа да сұрақ қойып отыр, қалай ғана қыз осы жасқа дейін кездестірмеді, мүмкін. Мен ойлаймын, бұйрық деген дүние бар, расында да жақсы дүние шығып жатса, бір отбасылы болып жатсақ, бізден асқа бақытты адам болар ма екен? Ой, айтпа. Шын мәнінде ал. Ақжарқын, сұрақ қоям деп отырған сияқты. Сұрақ қоймастан бұрын бірінші пікір білдірсем деп отырмын. Өзімнің Зиомам үшін, Талгин, сен үшін қатты қуаныштымын. Шынмен де, достаршы, шынайы сезім, шынайы көңіл болған кезде өзіңмен өзің прочувствуешсің, соны өзіңмен өзің ерте кәдімгідей сезініп, айтқан кеп тұрады да, шынайы жұп көрген кезде. Өз ойым, шынмен де бір жақсы жұп көріп отырмын. Ерлі зайыптылар деп айтуға ерте шығар. Ол күнің Талғат сенің қолыңда. Дәл қазіргі көріп отырған сәт, керемет жұп барлығы сезіліп тұр. Шынай айтып отырса, түрлеріңізде ұқсайтына, типаждарыңыз дейді ғой, прям гармоничная пара. Әдемі бір жұп болып отыр. Талғат енді көп созба. Айтады ғой, тот, кто ждет, тому достается лучше, дейді. Не сен күттің көп, саған ең керемет қыз келіп отыр деймін. Артық сөзі жоқ, прям, не знаю, күшті. Жұпсыздар. Рахмет. Созбай енді, сен де жасын келіп қалды, ертерек жылдамдат. Сұрақ, ата-аналар, Талғат, анаңмен сырластың ба? Мен білсем, сен анаңмен сырласасың, әр эфир талқылайсың деп ойлаймын. Онысы де саған керемет үміткер келді. Жалпы, анаңның ойын білдіре кетсең, еңілік жайында. Мен шынын айтайын, анаммен кеше сөйлескем жоқ. Өйткені, мен эфирден келіп, сразу еңілікпен кездесуге кеткен болатын. И үйге кеш келдім, 12-лер уақытында келдім. Ол уақытта менің анам мен ұйықтап жатады. Бірақ та мен 100% уверен, что өте қуанышты, күтіп жүр, тілеуімді тілеп жүр. Мама, қазір мен көріп отырсаң, кеше звондамағаным үшін кешірім сұраймын. Мен сені жақсы көремін, мама. Мынандай қыз анама ұнамауы мүмкін емес. Сол, иә. Менің талғамыма мамам 100% сенеді және мамам екеуміздің талғамымыз кішкене бірдей. Яблоко от яблони. Жақсы екен. Болат. Скрипкашы қызға рахмет дедің. Ұйқым кеп кетті, кәдімгі күшті деп айтады. Скрипкашы қызымыз. Келсем, кәдімгі.
керемет романтикалық атмосфера сыйлап жатыр бізге. Үлкен рахмет. Осында бір сұрағым болып тұр да, жалпы сен негізі кішкентай кезіңде актер болғым келді дедің ғой, негізі. Бірақ қазір бола алмай қалдың өкінішке орай, соған не кедергі болды? Бір сұрақ, одан кейін сол пікірім бар еді. Оған кедергі болған бұл өмір. Актер енді қалай айтсам, одан мен бір қанағаттанамаймын деген шешімге келдім да, ол менікі емес екенін түсіндім да, басқа бағытта кетіп қалдым. Жоқ, бұл сұрақ неге қойып отырмын? Өйткені мен жалпы негізі екі мамандық бар менде. Негізі жергілікті басқару және әкімшілік, және қосымша өзім қызығатын болған актерскийді оқыдым да, негізі осында. Бірақ бізде өкінішке орай қай салада болмасын таныс керек. Жасыратын жоқ, айып етпесін, негізі шындық бетке айтқым келіп тұр. Таныс керек, немесе міндетті түрде ақшаң керек та. Жалпы енді сондай мәселе сенде болған шығар деп сұрап жатқанбыз ғой. Негізі өз батымнан өтіп отыр нәрсе. Мен киноларға мысалы басқа жерге барып түсу үшін міндетті түрде ілі ағам, ілі көкем, жәкем болу керек, немесе мықты ән айту үшін, немесе бір сахналар жүру үшін міндетті түрде бір продюсер керек. Қанша жерден мен өзім талантыма сенемін, мысалы басты рөлдерде ойнап жүрген актерлардан мен өзімді кем көрмеймін негізі, даже одан жоғары ойнай аламын. Бірақ десе де өкінішке орай бізде Қазақстанда сондай мәселе бар. Қанша ауылда таланттар бар да, мысалы қанша мықты әншілер бар, қанша мықты оқымаса да актерлар бар, солар неге көтеріле алмайды деймін да. Және де тағы да осы бір мәселеде тағы айтқым келеді, спорт саласына да осындай үлкен кедергі келіп тұр. Осы кеше ғана олимпиада болды да, негізі олимпиада болды, бірақ өкінішке орай айтқанда жүлде қоры өте аз болды. Өйткені нағыз спортшылар барған жоқ, таныс барлар, ақшасыға барлар ғана барды ол жаққа. Сондықтан да ақсап отыр осы сала, бүкіл Қазақстанда салалардың барлығы осыны ақсап отыр. Таныс керек, міндет түрде ақша керек, көке жәке керек. Мен де қаным ашатын сол, мен де мысалы өзім продюсерім болса екен, немесе мен де биік шыңдарды бағындыра алатынмын сенен, бірақ десе де әттең ай дейтін осы жолды жабат нәрсе, осындай нәрселер болып тұр да. Талантым бар, танысым жоқ дейсің ғой, иә. Дәл солай, сол талантта да осындай көпшілікті айтады, мен негізі осындай болғым келеді, бірақ жұмысқа тұрмыз. Ал болады, сөзің аузыңда. Жастардың жетістікке жету үшін тамыр таныс керек пе? Менің ба? Алдында айтты, Мариямен мүлдем ұқсастықтарың жоқ деді. Кейбір қатысушыларың бір ауыр айтқан пікірлер болатын. Не себепті, мысалы, алдында Мариямға келді, енді саған дегендей бет әлпет, түр әлпетке келген кезде өзіңнің бір эго деп айтамыз ғой, соған бір тисетін дүние бар ма? Орын алады ма? Жоқ, мен негізі алдында айтқанмын ғой, негізі мен көп адамға ұқсатты, сізге ұқсатты, басқаларына ұқсатты деген сияқты. Мен оған ренжімеймін, әр ұқсатқанның астында бір не бар шығар, олардың ойлаған түйгендері бар шығар. Бірақ қатты шамыма тиеді деп айта алмаймын, бірақ кейде жыныма келеді, неге олай салыстырасыңдар? Просто айтыңдар, екі түрлі адам деген сияқты, жер мен көктей деп айтудың қажеті жоқ деп мен өздеріне айтқан болатын, сосын жарайды жарайды дегендей болды, бірақ қатты көңілге алған жоқпын. Қатты көңілге алған жоқпын дейсіз. Бірақ менің білуім бойынша алдындағы қызу пікір таластан кейін қазіргі таңда сен правильное питание деген дүниені ұстанып жүрсің. Не себепті? Не себепті осы алаң өз септігін тигізді ма? Қатысушылардың ой пікірі ма? Жоқ әлде өзің соған? Жоқ, негізі бұл спорт бойынша басталған болатын. Біздің ескі қатысушымыз бар ғой, Ерасыл деген, білесіздер ма? Сол екеуміз спорласқан болатын. Біз ол маған егер екі апта правильный питаниені ұстасаң, AirPods әперемін деп айтқан болатын. Негізі содан басталды да. Сөйтіп мен жарайды деп келістік. Негізі өзім де өте алдында сіздер сұхбат берген. Негізі мысалы бәсекеге келетін болсақ, екеуміз бәсекеге тұратын болсақ, мысалы басқа қатысушымен алдақ қойған мақсатыңа нақты ұтып жете аламын деген ойың бар ма? Әрине, жетемін. Мүмкін екеуміз бәстесеміз. Неге бәстесеміз? Білмеймін. Бір-екі айдан кейін бірнеше салмақ тастау дегендей. Менің ойымша қызық. Давайте онда. Жоқ, мен жай ғана ұсыныс ретінде, мен жай ойлау ойымда жоқ. Қабылдаймын ұсынысыңызды, негізі қарсы емеспін. Мүмкін, иә. Алдағы уақытта мүлдем біздің проектте пампушкалар болмайтын шығар, тек қана өте сондай. Фигурный. Жоқ, бізде қазір фигурный емес, олардан ешқандай неміз жоқ. Біздің фигурамыз оларға қарағанда бомбичсіміз ғой біз деген негізінде. Керемет, керемет өте. Жалпы көңіл күйін қандай, Малика, тез өзгеріске ұшырасың ба деп айтсам дұрыс емес болар, тез өзгеріске бой бересің ба? Мысалы, күндіз құбылмалысың ба?
күндіз көңіл күйін керемет болды, себебі кадрын сыртында да байқайым, бір тұрсып қалатын кезің бар, кейде қатты күліп жүретін кезің бар. Не себепті? Сенің көңіл күйіңді не көтереді? Мен просто андайым ғой, өзім істеген нәрсе, мысалы, мен ойлаған нәрсе дұрыс болмай жатса, мен жоспарлаған нәрсе дұрыс болмай жатса, мен көңіл күйім міндетті түрде түсіп қалады. Өйткені соны ойлап тұрам да басында, соны жібермей тұрам. Ал егер бәрі мен ойлағандай күшті болып жатса, ол менден әсерлем күші болады. Бірақ всегда емес, негізі әрдайым көңілді жүруге тырысамын. Егер мен қатты жыныма тиетін, ұнамайтын нәрсе істесе или маған айтса, көңілім түсіп қалады. Негізі ұнамайтын саған не нәрсе болуы мүмкін, айта қойшы жаныма. Бүгінгі ситуацияны айтайыншы, маған арманның істеген қылығы өте ұнаған жоқ, негізінде шынымды айтсам ше. Арман танысым ғой, баяғыдан бері ренішкім келмейді, бірақ сілешкім шектен шығып кеткендей болып көрінді да. Мысалы, қандай жерде? Бәрімен сағаласып, қыз демейді, ұл демейді, бәрі ер азаматтың арасында түспейді деп жатыр да, бірақ өзі мына жерде бүкіл қыздармен ер азамат бола сағылысып, негізі қыздармен ұрсып керек емес дейді ғой, олар ешқашан жеңбейсің дейді ғой, соны түсінбейді маған бірдеңе, әйтеуір қоймайды, қой десең де қоймайды. Осындай бір ұнамаудың артында махаббаттық сезімге ұласып кетеді ма, қалай ойлайсың? Мен ба? Мүмкін алдында Арман айтып өткен болатын, мүмкін сен маған ренжілі шығарсың, мен секілді жігіт сенімен емес екеніне деген. Жоқ, жоқ, Арман мүмкін сондай бір жаңалық есте жатармыз, қалай ойлайсың? Венера, Арманда тұрған ештеңе жоқ, жақсы жігіт шығар, бірақ маған ондай жігіт емес, маған айттым, о Құдай сақтасын деп, бірақтан ондай жігіт емес, Арман сияқты жігіттерді мен қабылдаймын, мүлдем. Мүмкін болашақта бәрі де мүмкін ғой. Иә, болашақты жоспарлап біле алмайсың дейді ғой, мүмкін, бірақтан өзімнің немді, ішкі немді білемін ғой, жан дүниемді, ондай жігіт болмайды дейсіз. Өте керемет. Жалпы Артурға сәлем жолдаймын десең, сенде керемет мүмкіндік болып тұр. Бізді 6000-ға жуық адам тамашалап отыр, сол себепті. Артур, қалайсыз? Бүгінгі күніңізге және кешкілік жұмысыңызға сізге сәттілік тілеймін. Енді көптеген көрермен сұрап жатыр, қайда апарады екен Маликаны? Малика кешке қай жақта кездесу болады екен? Шет жағасы мүмкін айтып берерсіз? Ол өзіме де қалай айтам, беймәлім болып тұр, қай жаққа барасыз. Тосын сый. Тосын сый. Артур айтты, ертең көреміз, мен айтпаймын деді. Жарайды деп, енді күтеміз кешкі уақытты. Өте керемет. Өзің негізі адреналиннан басқа қандай демалысты ұнатасың? Мен адреналин ұнатам, бірақтан кейбір кезде уютна бір күшті жерде отырып әңгіме айтқанда бір кинодағыдай дейді ғой. Эстрада саласында болсын, екі ора болатын адамдар бар негізі ауылда, мықты таланттар, бірақ әттегені дейтін олардың қолдары қысқа, ол айтқанда жалғыз таланттың өзі көмек түспейді, ол еріншек деп те айтпаймын, десе де бірақ таныс керек та, мысалы мықты әнші болу үшін сен мықты продюсерің болу керек, или кино саласында болсын мысалы мықты режиссер болу керек, немесе жоғарыда бір көкешекең болу керек. Бұл жалғыз мен саламда емес, мысалы бізде мен өзімнің өңірімді айтайын, пол жуушы болып қарапайым пол жуушы болып кіру үшін 1 миллион ақша бересің, оған мысалы таланттың да еңбектің де керегі жоқ. Мысалы ол нағыз әділетсіздік деп ойлаймын да. Рас айтып отыр. Ол 1 миллионды қанша уақытта ақтайды? Ол жұмыс адамы қашан табады? Ол 2 жыл бойы тегін істейді сонда, былай айтқанда. Ой, Алтынай. Негізі Болатпен кішкене келісемін, себебі мен модельный бизнесқа бұрында кішкентай кезімде кіргім келген. Сол кезде ақша сұраған тоже. Осылай-осылай ақша керек, сосын түсесіздер деген. Содан кейін мен қойшы бармаймын дедім да, содан кейін Кореяға кеттім, басқа жұмыс істедім. Бірақ модельный бизнесқа мен де танысым арқылы түстім. Бірақ ол кезде мен ростын сұрады, сөйтіп-сөйтіп кіргіз жіберді да. И және де кішкентай балаларды, мысалы мен өзім баламды 5 жасымнан бастап модель қылғым келеді да, тоже бойы бар, әп-әдемі жігіт. Содан кейін қазір жазады да, осылай-осылай конкурстар болады кішкентай балаларға, осындай-осындай ақша төлеу керек, осындай жүлде алу үшін дейді да. Және де конкурс красоты сондайлар да бар да, и соларға тоже ақша төлеп кіргізеді. Малика, мен бұл жерде кішкене келісемін, бірақ кішкене келіспеймін. Себебі ақша сұрайтын жерлер бар, енді жұмысқа кіру үшін барлығы деп айтпаймын, ол барлық Қазақстанда бар дүние, оны жасырып керек емес. Ал келіспейтін жерім, бәріне Болат айтып жатыр да, өнер азаматы болу үшін или киноға түсу үшін басқа нәрсе жасау үшін таныс керек деген сияқты. Жоқ, олай емес. Мен де солай ойлағанмын, мен актриса болу үшін маған обязательно таныс керек, мен олсыз ешқайда шыға алмаймын деген сияқты. Жоқ,
маған жақсы рөлдер предлагать етті. Мен түстім, мен таныс керек жоқ. Мен бірақ 3 жыл бойы массовкада жүрдім. Массовкадан эпизодқа шықтым. Одан кейін қазір маған нормальный рөлдер ұсыныс тастап атыр. Мен ешқай танысқа ақша берген жоқ. Главный мен оқыдым. Бірақ мен платный оқыдым, оны мойындайым. Оқуға түсу үшін басқа жоғары күшті мықты жерге түсу үшін де ақша сұрады мен. Бірақ мен сәл төмен жағынан түстім да, бірақ мен жақсы оқып шықтым, бәрін беске бітірдім десем де болады. Қатарымның алды болып, өнер жағында жақсы аяқтадым. Соның арқасында мен оқысам да, бірақ 3 жыл бойы массовкада жүрдім дедім ғой. Содан кейін мен бітіргеннен кейін диплом алғасын маған жақсы рөлдерге ұсыныс түсті. Ол шындық. Егер талмай еңбек етіп бірнеңеге жеткен келсе, тоқтама, қанша рет қайтпасаң, сен түбінде ақшасыз да бірнеңеге жетесің. Мақұл ол 5 жыл болсын, мақұл ол 3 жыл болсын, мақұл ол 10 жыл болсын. Но арманыңа жетесің, егер еңбек етсең дегің келеді. Иә, аянбай еңбек ету керек дейсің ғой, Руслан. Негізі мен жаңағы Болаттың айтып отқан ойымен келіспеймін да. Неліктен жаңағы бір өзіңді көрсету үшін бір мамандықпен жұмыс жасау үшін ақша төлеу керек деген сөзге. Мен өз басым Көкшетау қаласынанмын дедім. Ол жерде де мен бір жақсы бір мектепте жұмыс жасағам. Ол жерге де мен таныс тамырсыз-ақ кірдім өзімнің күшіммен. Және де осы Алматы қаласына келген кезде де мен негізі ойымда болған солай деп. Бірақ та мен жаңағы Маликан сөзімен қосылам, жаңа оқуында жақсы бітірген өз маманының шебері болу, иә, басында қиыншылықтар көрді, ол жерден қайтпай жаңа массовкада жүрді. Мен де сол сияқты осы Алматы қаласына келгенде де жұмысқа кіргенде ешқандай ақша төлемей-ақ кірдім өзімнің жаңағы жетістіктерім арқылы. Және де мен жұмыс бастаған кезде менің де айлығым өте аз болатын, мен бірақ оған қарамай жаңағы қиынның жаңа айтады ғой, ауырдың астымен қиынның үстімен, жеңілдің үстімен жүреді дейді ғой. Олайға оған еш мойымай еңбек етіп жаңағы қазіргі кезде өте бір жақсы мектепте жұмыс атқарамын, қызмет атқарамын. Сол себепті жаңағы жастарға айтарым, егер де бір мамандықты оқысаңыздар, сол бойынша қызмет атқарып басындағы өткен қиыншылықтарға мойымай ары қарай жұмыс жасасаңыздар жаңағы жетістіктерге жетесіздер. Ал бұл жерде жаңағы ой оған таныс керек, тамыр керек деп өздеріне бір барьер қойып алған сияқтысыңдар да менің ойымша. Кенже. Мына жерде Болаттың сөзінің жаны бар, бірақ менің де бір өзімнің ойым бар да, келіспейтін. Жаңа спорт мәселесіне. Мысалы жаңағы айтты ғой, осы жолы олимпиадаға танысы барлар ғана барды деген сияқты. Осы жерің сенің артық кетті. Ольга Рыпакова барды, осы жолы алтын ала алмады, бірақ біздің қазақ еліне алтын сыйлаған қыздарымыздың бірі. Ольга Рыпакова қанша жыл барды білесің бе? Қазір жаста қанша екенін білесің бе? Ол кісіге ренжудің қажеті жоқ. Өйткені ол кісі уже 40-қа таяп қалды. Сен қазір бәрін қосып жібердің, Болат. Сен бәрін қосып жібердің. Ол спортсмендердің қатарында ол кісі де бар. Сондықтан біз болмаса да жігерлендіріп ары қарай иә деп қолдау танытатын болсақ ол кісілер алады, алынбайтын. Мысалы Винокуров, Александр Винокуров дейтін велос шабандоз болған, қанша жыл барып ала алмады бізде өй өй деп жүрді, біздің қазақтарды ондық алмайды ғой деген сияқты. Соңында алды, алтын алған кезінде ғана иә деп көтереміз да біз күшті қылып, ал бір жолы болмай қалатын болса көміп тастауға тырысып отырамыз. Қазаққа жаудың қажеті жоқ, өзіміз бірінші аяқтан тартамыз. Талпынсаң, талаптансаң, еңбектенсең барлығы болады. Айтады ғой, 99% еңбек, 1% жаңағы талант деп айтады. Соны бекер айтылмаған. Біз өзіміз жігерленіп, мынау жастар осылай айтып отырсақ, енді үлкен кісілер ары қарай не дейді? Бәрі бізге үміт артып отыр ғой. Бекер айтылмаған, мен жастарға сенемін деген сөз. Дұрыс. Болады. Жоқ. Ондай мысалы, қазір сен айтып отқаныңа мен де келісемін негізі пікіріңмен. Еңбектену керек десе де, бірақ бұл мен айтып жатқаным, мысалы сенің болашағыңа тікелей жететін қадамды өкінішке орай андай адамдар жаңағыдай ортаға, мысалы былай айтқанда таза жемқорлыққа апаратын өзіміз адамдар, қоғам, сол адамдар сенің өкінішке орай түзу жолыңды бұрмалап жібереді біріншіден. Екіншіден сен айтып жатқан спорт саласын айта кетейін. Ол кісілерде отырған ақымақ емес, спорт саласында отырғандар. Өйткені 20 адамның екеуі явно алып келеді деген, екеуін талант қояды, қалғандары былай айтқанда барып келсін, кесек келсін деген адамдарға апарат негізі. Сол 20-сында ауылдан нағыз мықты мамандарды, нағыз спортшыларды апарса, соның 20-сының
17 сат берет мен саған айтайын. Енді қара, ауылдан деген мен де ол жерде олимпиада бір оңай бір бітіп өткізе салатын жарыс емес. Ол жердің өзінің ережелері бар деген сияқты талаптары, ол енді бүкіл әлемдік талапқа сай болсын, оған да оқытылады, оған да үйретіледі. Оны да ескеру керек қой, болады қазір. Ой, мына бала болады деп ауылдан бір баланы алып шығып бірден олимпиадаға жібере салмаймыз ғой. Сол үшін ауылдағы жаңағы мықты-мықты жігіттер бар жоқ емес, бар. Солар да жаңағы түсіп, оқуын оқып, әрі қарай өздерін шыңдайтын болса жетеді, алынбайтын қамал жоқ жалпы. Сонда айтқым келіп жатыр. Ал жаңағы айтқаным, сенің бір сөзіңе келсем дедім, бізде я ондай бар аға көке деген сияқты ақша тұрсын. Ол бар нәрсе өмірде, оны қанша айт, қанша неғыл, жаңағы доғарылмай жатырған нәрсе ол. Ол үлкен ауқымды тақырып, сондықтан мына жерде мен қатты беріліп кеттім келмейді, өйткені ол менің жаңағы әлсіз тұсым. Енді болат, қарашы, мысалға көрдің, біреу жұмысқа тұру үшін ақша алып жатқанын, немесе ақша ұсынып жатқанын, осыған неге көніп жүресіздер? Біздің мемлекетте сыбайлас жемқорлық пен күресу жобасы бар, жаңағы ыстық агенттік бар, линиямыз бар, 14-24 нөміріне хабарласып, жағдайды айтсаң да болады мысалға. Неге оған көніп жүру керек біз? Неге сен көндің мысалға? Жалпы, мысалы, нәне нәрседе барда, мен оқуға жаңа армандаған осы Алматы қаласына актерлыққа түсуге армандадым мен өмірімде. Бірақ менен, мысалы, қомақ тақша сұрады, енді ол кісінің өкінішке орай есімін айтамайым. Міне сол кезде 14-24 нөмірін теріп, хабарласып, айтсаң болатын еді ғой. Ол кезде мен айтып отырмын ғой, мен өте жас болдым. 18 жаста ненің не екенін білмеймін. Болды, сағым сынып қайттым. Бірақ мен одан, жаңа Малик айтып отыр ғой, мен жеттім. Мен оған дейін актерлерге шай тасып, тамақ тасып жүрген адам бірі менмін. Өйткені мен соны жақсы көргендіктен қанша менде бір 20 шақты киноға түстім десем, ешкім білмейді расымен де. Бірақ мен түстім, еңбектен кіріп шығамын, өліп қаламын, жаңа машина өртеп кетеді. Оның бәрінде болдым, мына расымен де мына әзілдеп айтады, бірақ расында мен болдым. Бірақ нәрсе факт айта аламын, мен осы бір болайыққа келіп барып танылдым. Және сіз айтып отқан нәрсені өкінішке орай біздің ақсайтын жерімізді осы айтпаймыз. Мойындау керек, мен мысалы мойындадым, айтпадым. Біздің қоғамда үлкен мәселе айтпау болып тұр осы бір жағынан. Осыны және айтпау. Жемқорлық ол үлкен дерт. Омен әр қазақстандық күреспесе, оны жою мүмкін емес. Түсінесіздер ғой, ә? Дәл солай. Үндемеу, демек оны қабылдау. Оған қарсы тұрмау. Жоқ, қабылдау емес. Просто мына нәрселер бар ғой. Жай қарапайым адам ештеңе шеше алмайды да. Бұл тұрған адам. Мен ертең мысалы айқайлап айтсам. Шеше алады, болады. Айқайлап айтсам. Сен шымаған шеше алады. Жалғыз адам да үлкен бір мәселені шеше алады. Қарапайым адам да шеше алады. Жоқ, әрімен қарай. Мысалы жаңа негізі расымен де ол сөзіңіздің де жаны бар. Негізі жалпы қоғам адамнан тұрады ғой. Әрбір адам негізі өзгеруге осы уақытқа мен осы егер сондай жайттарды байқасам, міндетті түрде сондай жасайтын боламын. Сіздің алдында қазір сөз беремін. Біріншіден жаңағы күйініп атқан спорт деген күйініп атқан себебім мысалы бізде анау Азия чемпионаты, мысалы әлем чемпионатында Азия болады, Еуропада дейді ғой. Сонда жүлделер алып атқан адамдар көбісі Инстаграм желісіне нақты атын ұмытып тұрмын, қазір по факту айтып бере алмаймын, бірақ көргенім бар. Мысалы олимпиадаға тікелей жүлдемен алған адамдарды жеңіп, басқалада өзіміздің ішінара жарыстарда жеңіп жүрген адам бармай, жеңілген адам барып тұр ғой, бұның өзінде мысалы соларды күйініп отқаным сол да, негізі айтып отқаным жаңа кенже саған. Сен тараптан. Ал қоғам негізі өзгерту өз қолымызда. Дұрыс айтасың, қоғамның өзгеруі өз қолымызда. Мариям, не дейсің? Жалпы қоғамның өзгеруі өз қолымызда деген сөзге келсем, себебі біз бір нәрсені өзгертуіміз үшін алдымен өзіміз бастау керек та. Біз халықтың өзі еріншек, біз жалпы жұмыс жасап, еңбектеніп не істегіміз келмейді. Жай қарапайым бір ауруханаға бірдеңеге баратын болсақ, анализ тапсыруға көбісі жай бүйтіп несие салайық, ақша төлеп ала салайық результатын жүргісі келмейді да, ерінеміз өзіміз. Көп нәрсені мен ойлаймын өзімізден бастау керек сияқтымыз. Жемқорлықты көріп тұрамыз да, бірақ көзімізді жұмамыз да, өзіміз сол ақшаны
қатарына барып береміз. Себебі бізге қиын барып, жаңа кастингтен былай бірдеңе істеп өту деген сияқты қиында, бізге оңайырағы жаңа ақшаны бере салу, және де бара салу деген сияқты. Сол үшін былай жылап, не істеп айтқаннан гөрі, сразу сонымен жұмыс жасап, мысалы хабарласатын жерлер бар деген сияқты, сол жерлерге хабарласып алдын алатын болсақ, жалпы өзгертуге болады деп ойлаймын. Көптеген адамдар YouTube желісінде Болаттың ой-пікірімен қазіргі таңда келісіп жатыр. Себебі бастарымыздан ондай жағдай өткен, орын алған дейді. Және сізбен, Камил, толықтай келісемін. Егер де расында да сондай дүниенің куәсі болсаңыз, сондай жағдайға түсіп жатқан сәттеріңіз болса, өмірді өзгертем десеңіздер, өзіңізден бастауларыңызды сұраймын. Себебі аздай болсын үлесімізді қоса аламыз. Болашақта жемқорлықты мүлдем жою үшін, және әрбір талантты ер азамат болсын, қыз-келіншек болсын, өзінің бір нишасын табу үшін. Себебі біздің мемлекет көптеген мамандықтарға толы. Сол себепті бір жерден қорыққаннан, орын ала алмағандықтан өз армандарыңыздан бас тартпаңыздар деп айтқым келеді. Және соңына дейін барыңыздар. Өте дұрыс айтасың, Венера жан. Құндыз? Мен айтамда, жемқорлық деген нәрсені айтуға қорықсаңдар, иә, үлкен нәрсені айтуға қорықсаңдар, кіші нәрседен бастасаңдаршы, осы жерде отырсыңдар, иә, бәрің. Кез келген тақырып қозғалуы мүмкін, иә, бұл жақта. Ажырасу болсын, алып қашу болсын, жемқорлық болсын. Сол кезде ауыздарыңа құм құйылғандай отырмай, айтып айтпасаңдар, сендер бүкіл халық көріп отыр, иә, жақсы нәрсе насихаттаңдар деп айтқым келеді. Және де өз басым таныссыз кірдім. Шынымен де таныссыз жұмысқа кірдім. Бірақ та бір нәрсе айта кетейін, мен айтып едім ғой, биге қатыстым, жаңағы садикте сабақ бердім деп. Вот сол кезде мен сабақ беруге келген кезде маған ұсынды. Бағасын айтайын, 30 мың теңге бересің, жұмысқа кіресің деді. Енді мен жас қыз болғандықтан, енді жұмысқа кіру амалы сол шығар дедім де, 30 мың теңгемді бердім. Бірақ не болды? Бір айдан кейін жұмыстан шығып кеттім. Бір айдан кейін 30 мың теңге ақша зарплатамды алдым. Сонда өзім берген ақшамды өзім қайтарып алдым ғой, жарайды. Оны қойшы. Одан кейін 20 жасында жұмысқа кірген уақытта ешқандай да таныссыз кірдім, бірақ та өзімнің көзіммен көрдім. Сол жерде жұмыста отырған кезде басқа лауазымға ауысу үшін саған ұсынбайды ол нәрсені. Сенің жаңағы ақылың бар ғой, ауысасың ба деп айтпайды. Ол жерде не кетеді? Туысқандар кетеді. Дәке кетеді, сәке кетеді, бәке кетеді. Қашанға өйстіп дәке, сәке, бәкеге сен жүре береміз деймін да? Біз жастар болып қазірден осыдан сен қолымыз алмасақ, өйстіп қорқып отыра берсек болады. Бізден ертеңімізге дәке, сәке, бәке жауап беретін болады деп айтқым келеді. Дұрыс айтасың. Ноян, ашуланып отырсың ғой. Ұшайын деп. Мен Болаттың жарты сөзіне келісемін, жарты сөзіне келіспеймін. Өйткені мен футбол жағынан да көп тренировка жасап кезінде академиядан бастадым. Содан соң дубльға түсу үшін это премьер лиганың молодежкасы. Соған түсу үшін менен де ақша сұрады. И амал жоқтан мен кетіп қалдым Қайраттан. Бірақ единицалар бар. Өзі тырысып, өз еңбегімен добиться ететін. Бірақ ол аз. Мен кішкене андай ренжіп отырмын да, спорт жағынан өте көп достарым бар, талантливый, который, білмеймін, Қазақстан көтеретін адамдар бар да, бірақ оларда таныс жоқ. Шынымен спортта таныссыз өте қиын. Прям өте қиын, именно таныссыз кіру. Бірақ Болаттың бағана айтқан сөзіне келіспеймін. Біздің міне спортшылар барды, медаль алмай қалды, ол таныспен, ол дұрыс емес айтқан. Өйткені олар тырысып, олимпиадаға барып, хотя бы қола жүлде алып келді. Серік Сапиев ағамыз айтты, осы поддержка беріп, кішкене біздің спортшыларымызды қолдап, солай көрсетпесек, білмеймін, спорт дамымайды. А бағана актерлық жағынан айт кеткенде, тоже ренжірлігім бар, өйткені бізді көбінесе фильмдарға алатын бірақ лицо бар. Көбінесе Тауекел Мусдин соларды алады. Кәдімгі бізге молодежға не жоқ шанс бермейді. Бірақ түсуге болады, бірақ ол қиын, единица ғана түседі. Сонымен соны айтайын. Данияр. Негізінде таяқтың екі ұшы бар. Жалпы халықта, ана жақтағыларды да, то есть олар беруші бар жерде, алушы да бар деп айтайыншы қысқаша, иә. Жаңа сіз де айтып жатырсыз ғой, бір нәрсе болса, егер сондай жағдай болып жатса, жаңағы номерге хабарласу керек деп. Енді ол хабарласқан, мен жеке ойым былай, хабарласқан күннің өзі келді, жаңағы кринжеп жатқан жерінде өзің бір техникалық регламенттері болады да, бір арнайы өзінің талаптары болады. Әйтеуір біреуінен минус табылып өтпей қаласың да. Сол өтпей қалды, осы біздің талаптарымыз бойынша осылай, осы адам өтпей қалды, содан кейін кірмей тұр деген сияқты. Именно бір регламентке келіп тақайды, олар сенен по-любому кір табады да, былай айтқан кезде заң жүзінде
бәрібір кіртабады, сен мың жерден талант болып тұрсан. Сонда қалай күресу керек біз, Данияр ал? Бұл менің... Соған көніп отырмыз керек. Мен бірет ванғават етін, ренжімендер бұл ешқашан бітпейді, мәңгілік шыдаңдар ешқашан бітпейді. Ешқашан, 100% гарантия бере алам, ешқашан бітпейді бұл. Железі, бетон айтам мен. Бұл әлемде де ондай нәрсе бар шығар. Енді сенің көзқарасың мен қарасақ ол әрине де бітпейді. Бітпейді. Ешқашан бітпейді ондай, иә? Жоқ, мысалы мынандай ғой. Әдемі сөздерді, иә, еңбек ету керек, тырысу керек, бүйту керек, сүйту керек, өзінен бастау керек. Сүйтіп жүргіңіз өмірің өтіп кетеді ғой айтқаныңыз, иә. Байтқаныңыз, сүйтіп жүргіңіз өмірің өтіп кетеді. Ал сенің балаңның өмірі ше, немереңнің, ұрпағыңның өмірі ше. Вот, ол бітпейді, қайталана береді, айтып отырым ғой. Мен де мысалы, мен жаңа айтайын деген есіме түсті, мен мысалы сертификация метрология стандарттау мамандығын бітірдім, иә. 2015 жылы менің санауым бойынша 4 группадан өзім 100 адам бітірді деп айтайықшы, как минимум 100 адам бітірді. Бір университеттен 100 абитуриент бітірсе, біз сияқты университеттер қанша Алматыда да, өлдім 1000-2000 адам бітірсе. Именно біздің потокта 100 адам бітірді, соның менен басқа ешкім істемеді ғой, пахау. И то мен таныспен кірдім. Бір-екі адам істеватыр, и то таныспен. Сонда сертификация, метрология, стандартты мамандығы, біз қазір істеватқандар өледі, біз өсеміз. Сонда сол заман келген кезде ол мамандықты кім істейді? Оны айтпақта, юридически бітірген адамдар істейді ғой айтпақта, иә. То есть таныс та бұл жерде айтып отқаным. Танысың, юрист па? Сен де қолдап отырсың ғой. Ау? Қолдадың ғой сен де. Таныспен кірдім деп отырсың ғой. Иә, мен де таныспен кірдім. Өйткені мен қанша органдарға бардым, опыт керек дейді. Мен вроде логикам бар сияқты еттім де, мен кеше ғана университет бітірдім. Менде қайдан опыт болуы мүмкін? Опыт болмаса? Бір түрлі не деді, сенің опытың жоқ, значит алмаймыз дейді. Мен қаяқтан опыт аламын, кеше ғана бітірген сияқты едім деп бір өзім ойлап қоямын да. Кенже, айтшы. Кенженің қатты бір айтатын пікірі болып тұрған. Мен де тап осы мамандықты бітірдім, дипломный практикамды осы бір мекемеге алдым, сол жерде өзімді көрсеттім. Тап сол жерде мен лаборант химик болып жұмыс жасадым. Әрине, білімің болып тұрып, өзіңді жақсы көрсетіп тұрсаң, кез келген жерге егер сол істің маманы болып тұрсаң, сен алынасың. Мен дәл сол мамандықта жұмыс жасадым. Кенже, сөзің аузында, жетістікке жету үшін таныс керек пе? Ақша керек пе? Жоқ, әлде жақсылап тұрып еңбектену керек пе? Үлкен бір ауқымды тақырып қозғалып жатыр. Аяғы не болатын, жарнамадан кейін білетін боламыз. Махаббат символын айналған бір болайық тарихында алғашқы жоп Ислам мен Шынардың тойы. Бейсенбі бір болайық.